Assalamu alaikum ağayın, Abay Arnası, Sarasöz Kabarı. Bugün osu Kazak'tın halk kaznası, onun içinde materialdık emes, medeni imarat turalı әңгіме етпекпіз. Арнайы студиямызға мейман ретінде Арда Бей Мәулет, өнертану ғылымының докторы, өзі Қазақстан Республикасы Ұлттық Музейі, соның халық қазынасы ғылыми зерттеу институтының бөлім жетекшісі. Хош келдіңіз. Рахмет. Біріншіден. Екіншіден, жалпы көп жүріп, осы жаңағы материалдық емес, мәдени мұра деген нәрсені былай ұзын сөз сияқты түсіне де бермейді. Оған не кіреді, не жатады? Жалпы бәрі мәдениет емес па? Оның ішінде материалдығы не, материалдығы емес не деген де сұрақтар туындап қалуы мүмкін. Әңгімені осы сұрақтың бір жауабын беруден бастасақ. Жақсы, рахмет. Енді өзіңіз айтқандай рухани мәдениет қой бәрі, материалдығы да материалдық емес. Енді материалдық емес мәдени мұра дегеніміз мынау қоғамдастықтар, оның ішінде енді топтар, жекелеген адамдардың өздерінің мынау мәдени байлығын көрсететін, мысалға әдет-ғұрыптарға, салт-дәстүрлер, оның ішінде сол салт-дәстүрлер мен әдет-ғұрыптарда пайдаланып отыратын әдіс амалдарының бәрі, мысалға жаңағы қалпақ жасап жатыр дейік бір әжеміз. Оның жасалу жолдары, техникасы, әдісі бұл материалдық емес мәдени мұраға жатады. Бізде енді не материалы, не культура деген сөзден тікелей аударған көршілес шетелдерде қазақтарда бұны бейзаттық мұралар дейді. Бей деген бейтарап, заттық емес мәдени мұра дейді ғой. Сондай ол сөзді де қолданамыз, мына сөзді қолданамыз. Жалпы енді оған материалдық емес мәдени мұраның ауқымы өте үлкен. Жаңағы заттық материалды деп танып жүрген заттарды күнделікті тұрмыста қазақтың көшпелі тұрмысынан пайдаланатын заттар жасаудың әдіс амалынан бастап ән күй жыр жаңа орындаушылық өнерге дейін бәрі түгел сол материалдық емес мәдени мұра. ЮНЕСКО-ның өзі арнайы осыған байланысты несі бар ғой? Иә, біздің кәдімгі құжаттары бар, талаптары бар. Сосын соған сай енді сол материалдық емес мәдени мұраға кіретін құндылықтардың тізбесі деген тағы бар. Иә, бар бар. Иә, соған енген біздің мұраларымыз да бар. Осы уақытқа дейін енді 10-ға тарта біздің өзіміздің қазақ ұлтына тән былай айтқанда ЮНЕСКО көлемінде патенттеп біздің ұлттың дүниесі екендігін жәдігер екендігін мойындаған 10 элемент бар. Қазақ күресі, күй өнері, жаңағы киіз үй қырғызбен бірлесіп кіргіздік, айтыс өнері бар, сол сияқты толып жатқан 10-ға тарта элемент осы халықаралық деңгейде адамзаттың материалдық емес мәдени мұрасының тізіміне енді, біздің қазақтың еншісінде оның ішінде енді. Енді ары қарай жалғасты да ол жұмыстар жүре береді деп ойлаймын болашақта. Енді ұлттық музей біздің енді үлкен құндылықтарымызды сақтап отырған орда. Иә, әрине. Соның ішінде енді өзіңіз қызмет етіп отырған мына халық қазынасы ғылыми зерттеу институты деген аты да заты да осы халықтың қазынасын жинауға, зерделеуге, сақтауға бағытталатын жұмыстардың тізбесі дізгіні қолдарыңызда деп айтайықшы енді. Иә. Кейде мен ана халық қазынасы дегенде бір жеті қазына деген бар ғой қазақта. Иә, жеті қазына. Сол жеті қазынаға не кіреді деп кейде жастардан сұрайды. Иә. Жеті қазынаға иә бір екі үшеуін айт, сосын ары қарай тоқтап қалады көп жағдайда. Иә, иә. Ал енді ол біздің атадан бері анау мирас болып келе жатқан жәдігерлерімізді осы жинақтап берген үлкен бір не бір ауыз сөз ғой. Бір ауыз сөз ғой. Соған жинақтап қойған соның ішінде. Жалпы халық қазынасы. Оның ішіндегі жаңағы бейзаттық қазына. Иә, бейзаттық мұралар. Осылардың сақталуы қалай? Қорғалуы қалай? Бұл енді өте өзекті сұрақ қойып отырсыз, Нұртөре аға. Енді біз мынау қай жағынан дамысақ та, қай салалық мемлекеттік деңгейден, үкіметтік деңгейден руханиятта үлкен дүние ғой енді. Шетелдік тәжірибеге қарасақ, мысалы көршілес Ресей, Қытай, Өзбекстан, Қырғызстан, Корея, Жапонияларда мына мәдениет министрлігінің заңынан бөлек
бейзаттык мураларды коргоо арнайы заңдар бар. Арнайы. Арнайы. Бөлөк маданият министрлиги. Мен бизде маданият туралы заң соның ішінде бір тамтындаган тармактардын ішінде кетет. Сонун жеке заң бар ғой. Оларда жеке заң бар. Мысалға осы 2015-16-ға дейін Қытайда қазіргі жағдай басталмай тұрғанға дейін менің таза білетінім. Ол жақта кәдімгі ауыл, аудан, облыс, аймақ, өлке, Пекин дәрежелі механизмменен осыны қорғау заңы 2011 жылы қабылданған жүйелі түрде жүрді. Қылаяғы қора қопсыда жаңағы шаң басып, шіріп жатқан балта шотқы дейін оның бәрінің тарихы жазылып, ауыл аймақтарда музейге дейін жасап, сондай қорғады. Мысалы, шит оқитын адамның мұрагері бар. Қалпақ басатын адамның мұрагері деп таныды. Әннің мұрагері, күйдің мұрагері, қой сойып, мүшелеп, қонақ күтудің мұрагері деген адамның біреу қосшыда отыр қазір. Қадырхан Қизатұлы деген ағамыздың екі куәлігі бар қолында. Өлке дәрежелі, облыс дәрежелі кәдімгі мал сойып, мүшелеп, қонақ күту дәстүрін білетін адам деген. Сондай номинациямен кәдімгі куәлік берген, айлығына өзінің кәдімгі қызметінің бәленбай пайыз айлық қосылады, жылдық стипендия және бар. Егер қажет болса, қандай да бір орын, әлеуметтік материалдық көмек керек болса, оның бәрін жасап берген. Бұл тек бір адамдық емес, бүкіл жаңағы материалдық емес мәдени мұраға қандай элементтер жатады, соның типтік мұрагерлер дейді өздері, сөз солай айтады. Тікелей мұрагерлерін тағайындайды, ол жай сен мұрагерсің дей салмайды, ол жерде бәлемі комиссия бар, аудан, облыс, бәрін былай... Шын шеберлерді, шын мақтыларын анықтап алып, сосын бар... Атадан балаға қалған дүниені шынай ұстап отырған. Мұра ретінде. Иә, мұра ретінде. Көшеден келіп кездейсоқ, біреу кіріп кетпейді. Кіріп кетпейді. Ойбай, мына жерден бір осындай бұның жеңілдігі бар екен, жақсылығы бар екен деп жармаса кетпейді ғой. Жоқ, ондай емес. Ол әділдік қой. Иә, сосын жаңағындай заң болған деген оған міндет береді. Стипендия алып отыр, айлық беріп отыр, басқа жағдай, шәкірт тәрбиелейсің дейді. Ол міндетті түрде тәрбиеленеді. Солай ұстап келген. Енді осы 4-5 жылдан кейін жағдайын білмеймін. Ал енді Кореяны білесіз. Ұлттық музейден біздің халық қазынасы ғылыми зерттеу институтының басшысы Ахан Оңғарұлы менен Назым Малыбаева деген қызымыз барып, сол жақта стажировкадан өтті, көрді, тәжірибе. Оларда да мысалға біздің ұлттық жаңағы бейзаттық мұрамен салыстырғанда түк көтермейтін дүниелерінің өзін әспеттеп жаңағы мұрагерлер дейміз мысалға. Оның бәрін үлкен-үлкен жаңағы конференцияларда осы бейзаттық мұраға байланысты шақырып, көрсетіп, насихаттап, сақтап, олар туралы документальный фильм, олар туралы бүкіл қолында не бар, әні бар ма, күйі бар ма, жыры бар ма, бәрін сақтап осындай жұмыспенен айналысып отыр. А бізде білесіз қазір енді мынау кәсіби музыканттар мысалы, кәсіби өнер иелеріне арнайы тағайындалған стипендиялар, марапаттар бар жылдың соңында тәуелсіздік күніне қарай басқа кезде. Сосын мына жаңағы осы сөз қозғап отырған материалдық емес мәдени мұраны ұстанушы адамдар былай қарағанда шынын айту керек түкке керек емес болып өмірден өтіп жатыр. Қазірдің өзінде мысалға. Біз енді халық қазынасы ғылыми зерттеу институты енді музей құрылғаннан кейін құрылды ғой 2014-тен кейін. Осы уақытқа дейін біз екінші облыс бойынша бірінші Қарағанды облысындағы елді мекендерді жинадық. Одан қыруар материал жиналды. Жаңа Жоқтау, Сыңсу, Қарөлең, Жарапазан, Бата беретін сол ауылда тұрып жатқан ақсақал болатын болса, шежіреші болатын болса, ол сол елдің бұлағына, жеріне, қыстауына арналған керемет-керемет тарихи аңыздарды білуі мүмкін. Сондай дүниелерге дейін біз жинадық. Талай адамдарды мысалға. Бұл бір өңір, Қарағанды. Бір өңір. Енді екінші өңір биыл Ақмола облысы әкімінің тікелей қолдауымен Ақмола облыстық тарихи өлкетану музейінің арнайы жобасы болды. Сарыарқаның мәдени мұрасы, тарихи мәдени мұрасы. Оның ішінде мынау ежелгі және орта ғасырлық мәдениеттердің сабақтастығы деген жоба аясында негізгі үлкен бағыттар археологиялық бағыт. Соның бір бұрышында осы материалдық емес мәдени мұранда олар елеп ескеріп, облыс әкім қолдауымен. Міне мен 6-шы ауданды аралап келіп отырмын. Нәтиже қандай? 400-ге тарта аудио, видео, записьтер жиналды. Жаңа Қарөлеңі бар, Жоқтау, Сыңсу әні бар, күйі бар, батасы бар, қалжың әзіл өлеңдер бар, бәдік өлеңдер бар. Түгел енді керемет. Бірақ енді
кезиндеги осындай далалык жумуштар, жыйнау жумуштары Затаевичтен басталды го бизде мисалы. Башка да онун ар жак бер жагындагы шетелдик саякатчылар, барлаучулардын иштеген жумуштары ал өз алдына жүйөл жыйнаган Затаевич болду. Затаевичтин кезинде ондай адамдар экинин бири түгөл казын эди го. Казак азына казынанын ичинде жүрдү. Ауылдагы алга картын болсо жазып койгон хат менен тең келип бар кеудеси кадим шежиреге толо карттарга толо деп биз. Азыр сийилди. Азыр экспедицияга барган кезде сол эл ичинде ошо сөз билетин, сөз таган адамдар канчалыкты? Энди эл иши, өнөр кениши деп казак бекер айтпайды го, бар арине. Өтө мисалга мына Акмола облусунун Зеренде ауданынын Кызылсая деген ауылында мектептин директору Сәуле деген апайыбыз бар экен, сол кыз айтты бизде мына кайыңнын ак кайың го энди арханын бир ак кайыңнын кабыгы сырткы кабыгы ак болот. Сол ак кабыгын аршысаң ичинде сар кабык болот. Сол сар кабыктан кадимки сагыз жасайды экен. Майга кайнатпайды, сууга кайнатпайды, өзү менен өзүн онун ардан ыдысы болот, аузу тарлау. Соган жаңагы көсөү сыяктуу агачты салып отуруп, айналдырып отуруп, ээлеп отуруп сагыз жасаган биздин ата бабаларыбыздын кезинде энди орбит деген болгон жок кой деп калжыңдап коет. Керемет технология го. Ол баленбай организмге ийем дейт. Мине оны сол ауылда шырынынын өзү кандай пайда? Иә, шырынынын өзү мисалга. Анан да сөйлү бар го. Иә. Билесиз, Казакта кайың сауган деген атактуу күйлөр бар, Абылай заманынан жеткен. Онун баары элди куткарып калды го, кайыңдын суу менен коро кетип актабан чуу. Сонда сондай бир сумдук дүйнөлөргө кездештик да, бул эстиген кулакка бир адеттеги нерсе чыгар, бирок бул казактын керемет жаңылык мисалга. Оны түсүрүүдүн жаңагы жасайтын бир аже бар экен сол жерде. Мен энди устай алмадым. Жалпы сол аженин касында жүрүп, былай-былай жасалат деген технологияларын айтып берген апайлар болду. Мен атын унутуп отурмун энди, мына эфирден көрүп отурса кечирсин. Бирок онун түсүрүлүү өзүнүн серти бар дейт. Эч ким жок жерде, мал жок жерде. Айнып кетүү мүмкүн. Иә, иә, чаңып кетет дейт. Иә, сагыз болуп чыкпайт дейт. Мен. Көрдүңүз бе? Иә. Түндө эл уктаганда немесе таңертең таң сарыда намаз шам жаңагы эрте таң сары күн чыгып келсе сондай бир кезде осы биздин осындай анау аналарыбыздан эжелерибизден жеткен көп мурлар бар го. Солордун жана серти бар деген рас. Мен өзүм туган анам 90-шы жылдары осы дагдарыс заман болду, бир кырсабымга дейин тапшы болду. Сол кезде сүйөктү кайнатып сексеөлдүн жаңагы күлүн араластырады. Өзү бир он үч күн көрмөйт. Жана келиндер бар, мына казанды ашып калатын болсо эрип кетет, басып калмайт. Сондай серти бар экен. Сонун жасаушы адам мына бастан аяк жасап кеткенге дейин ол көлдөнөң көз көрмөө керек. Көз соң кадамау керек. Кылым го. Бул кылым го. Кылым үлкөн. Мисалга осуну эмне түшүндүрө аласыз? Багырсаңыз технология бир сыяктуу, жасоо адиси бир сыяктуу болгон менен жасаушы адам аны жана колго алып кашан ана өнүм кылып чыгарганга дейин жана анын серти сакталмайтын болсо кез келген убакта кадимки ирип кеткенин көзүбүз көрдү. Иә, иә. Сонда энди ошончалыкты биздин марабыз, иә, байлык деген бул энди осы бир толкун азыр энди сиздер издеп, зерттеп жаңагы жазатын жазып алып сүйтүп жатырсыздар. Оган да Кудайга шүкүрчүлүк. Тіпті біз енді осының бәрінен айырылып қалыңыздар қой. Сондай, иә. Оның барлығы ана бір көшкен елдей, аққан селдей деп ақан айтқандай, сондай немені кетіп қаласыздар қой. Біз там-тұмдап болса да осыларды қазір жинастырып жатырмыз. Құдайға шүкір. Дұрыс айтасыз. Екінші бір нәрсе. Мысалы біз кезінде осы әсіресе оңтүстік өңірлердің бәрінде де кыздар энди балигатка жеткен, бой жетип келе жаткан кыздардын баары килим токуйтун. Мына килим ар ауылда бир кеминде бир 4-5 үйдө килим токулатын. Өрнөк салынып, онун ичинде жаңагы аркабын тартып, желисин кадим баарлык тартиби менен бояуун келип, ана жүндүп бояп, сосын жаңагы кошкар мийиңиз бар, неше түрлүү коюу өрнөктү ана неге салып отуратын. Сүйтип тіпті кейбіреулерінде жаңағы
uzatılıp baratkanda siyaha tartatın. Olmasa atı jön yazıp, elip koyatın. Keyin mine bir palas degen derse geldi. Kengistin gezinde olsa. Sonu mine bar kilimlerde palasqa austurdu. Austurdu. Kilim tokuyun adım da kazır kalmadı ağıldırdı. Sosun janağı onun ads teknologiyası da kazır unutulup barıyor. Dursu aytasın. Endi öte bir jaqsı ängime. Doktor, mana Selinograd ауданының талапкер ауылы бар ғой, астанның іргесінде. Осы жерге осы ауылға мен экспедициямен бардым, сол майдың ішінде. Сол ауылда бір әжеміз бар екен. Өзі төркіні Петропавлдан қыз кезінде. Осы жақ ұзатылып, осы жақта болған, бірақ жаңағы әке-шешесінен жаңа сіз айтып отырған тақыр кілемді кәдімгі шимен тоқиды ғой. Соны үйреніп қалған екен. Соны енді осы талапкер ауылында мәдениет үйіндегі басшы қыздар елебес керіп өзі жалып-жалпай мен осы балаларға үйретейінші деп сол жерде мектептің ұсақ 12-13 жастағы 4-5 баласын сол жаңағы тақыр кілем тоқып тоқу дәстүрін жалғастырып үйретіп жатыр. Міне атадан бар кілем, түкті кілем, қалы кілем. Осының барлығының технологиясы мен тәртібі, өзінің жаңағы тоқылу мерзімі, оның ішіндегі жаңа қыздарға мына не қолайлы қолдарына келетін ана тоқпақтары бар. Қайшысы бар, басқасы бар. Бір керемет бір өнер тұғын бұл. Ал енді Түркіменстан қазір сол өзінің кілем арқылы мақтанады. Мақтанады, дұрыс. Қай жерге барсаңыз да Түркіменнің кілемінен артық кілем жоқ. Кілем жоқ. Біздің қазақта болды сол. Сол секілді әр қазақтың ауылында ұста бір-бір ұстадан болатын еді. Болатын еді. Ол ұста темірден түйін түйетін тұғын. Кез келген токырдың, слесардың жасай алмайтын нәрсесін сол ұста жасайды. Көрік басатын, ана қыздырып Ал қазір таға шегеге дейін соғады. Таға шегеге дейін. Қазір сол музейдің өзінен көрікті табу қиын қайналды. Ана ұсталық мектеп жойды. Мына Өзбекстан жағында, жоғары жақта, Тәжікстан, арғарай Иран елдерінің бәріне қарасаңыз, ана атадан балаға келе жатқан ұсталық жаңағы дәстүр сол күйінше өзгермейді, сол жалғасып келе жатыр. Бізде мына сол буынды қырқып-қырып тастады да, сосын я ұста жоқ, я үйренуші жоқ, я үйретуші жоқ. Сондай бір жаңа неменен қалдық та, енді жаңа өзіңіз айтқан шот қайда, балта қайда, қалта қайда. Иә, иә. Не болғанымызды білмей қалдық қой. Енді дұрыс айтып отырсыз. Мынау өзімнің енді экспедициядағы тәжірибемнен мен бір қызықты бір-екі дүниелер айтып берейін. Бұл қасірет деп айтуға да болады. Мысалы, тәуелсіздіктен кейінгі ең ұлы байлығымыз біздің адам капиталы ретінде айтатын болсақ, мемлекетіміздің керемет саясаты, елбасымыздың, президентіміздің шеттегі қандастарды көшіріп алды ғой. Міне, 1 миллионнан артық, тіпті 2 миллион шығар қазақ келді дейік. Сізбен біз қазір кеудемізді ұрып, қуанып, мақтанып та арқаны кеңге салып та айта аламыз. Сол қазақтармен біраз дүние келді. Салт-дәстүр тірілді. Енді деп Енді мен сізге қызық айтайын, міне Қарағанды облысы, Ақмола облысын аралап келе жатырмын ғой. Сол кезде тәуелсіздіктің алғашқы жылдарында келген, қолдарында жетектеп ертіп келген балалары немесе Қазақстанға келіп туған сол қандас ағайынның балаларында түкте жоқ. Әуелі сол келген ағайынның өзін біз уақыт өткізбей жазып алмасақ оларды ұмытып қалған. Себебі орта жоқ. Орта жоқ. Мысалы Шортанды ауданының жаңағы Шортанды ауылында Шайзан хан деген ақсақалды жаздым, керемет қары өлеңші, ол өзі ауылында жаңа той болсын, не болсын, қазақтың өзі жаңағы біз айтып отырған салт-дәстүр, орындаушылық өнердің бәрі күнделікті той-төкіндегі процесте ол дамып түлеп отырған ғой. Сонда елден келген, Монғолиядан келген Шайзан хан ағамыз маған айтады, ой ақсақал сіз керемет өлеңші екенсіз ғой енді, ары қарай жаңа айта түсіңіз десем айтады, арда биял Мен келгелі 30 жыл болды дейді. Бір адам сұрадым осында. Иә. 30 жыл болды. 24 жыл әу деп аузымды ашқан жоқпын. Петропавлда 10 жыл отырдым, Шортандыға келіп 14 жыл отырдым. Сонда мен орыстың кемпірлерін айтып беруім керек па дейді. Мысалы. Иә. Ал енді тойға барсаң дейді, тамададан миың айналып, жанымда отырған кемпірімнің өзін қолынан жетектеп әрең басымыз айланып қайтамыз. Осы қарөлең жоқтаусыңсы, осы дәстүрдің бәрі қазақтың күнделікті тұрмысында процесс болып айланып отырған ғой. Міне осындай болғанға біз осыдан неге айырылып қалдық? Енді сен мені сөге жамандама, осыған рахмет айт дегендей. Сонда мен жаным күйзеліп кеттім, Нұртөре аға, шынымды айтайын.
Тағы бір күйзелетін, жан күйзелетін нәрсені айтайын. Биыл мен естідім, жан түршікті. Қандастарымыз келген елге, қазаққа, жерге деп аңсарымен келген адамдардың бір қатары баласын орыс мектебіне беріп, біз орыс тілін білмегеннен қиындық көрдік. Енді мына балалар орысша білсін деп орыс сыныптарына беріп жатыр деген әңгімені мен осы. Ол шындық. Міне. Шындық сонда біз, бар, иә. Сонда біз енді, бұлай қарасаңыз, кемеліне келіп, енді ел толығып, жұрттың бір жоғалған нәрсесі түгенделіп, еңсемізді тіктеп, елдікке мақтап бет бұратын кезеңде қайыра жаңағы сонда келген дүниенің өзін жұтып қойып жатырмыз ба деген сондай бір не болды. Сондай болды. Соқыр көргеннен жазбас деген нәрсе бар ғой. Тура сол секілді мына құлдық сананың салдары бізді кері итермелеп бара жатқан сияқты. Сонда енді жаңағы бейзаттық мәдени мұра ол қазақтың табиғаты. Табиғаты. Ол қазақтың құндылығы, ол қасиеті, қадірі. Сол жасаған әр нәрсенің өзінің өз тарихы бар, өзінің баяны бар, өзінің қадірі бар оның мысалы. Мен жақында мына Таң Балтас деген жер бар, Алматыдан 170 шақырым жерде. Сол жердегі үлкен жақсы мемлекетіміз не салған, орталық салған ғимарат. Осы заман қонақ үйі бар, асханасы бар, келінді кетімді кез келген шетелдік мейманды ұялмай күтетіндей жағдай бар. Сол жерде қай ғасыр жасалды? Ол біздің эрамызға дейінгі анау қола дәуірдің ар жағында бір мына гир құсаған кәдімгі кіртас. Тура соның формасында, соның қалыбында енді салмақ бір 8-10 килоның көлемінде ғана сондай не тасты көрдім. Соны қашап тасты мынандай кәдімгі тастан жасаған дүние ғой. Осы секілді ол археолог қазба арқылы табылып тұр ол. Иә, иә. Табылмай қалғаны қаншама, жоғалғаны қаншама, шетке кеткені қаншама, металломға өткені қаншама. Айтпаңыз, айтпаңыз. Біз мына шот деген болып шет білемін. Иә, кәдімгі, иә, ер шабатын шот деген. Әр ауылда, әр үйде бір-бір шот болатын. Шот ұстап өстік. Мына бәріміз де сол шотты көрдік мысалы. Қазір жас баладан сұрасаң, шот деген не десін? Есеп шот па, ана есеп шоттағы сұрайды. Сол ма деп сұрайды. Егер тіл білетіні білмеген одан мүлдем хабарсыз. Сонда біз өз мұрамыздан, өз мәдениетімізден жиірену ма, безіну ма, жоқ әлде қажетсің бе, керексің бе? Тіпті оның бар бір ана архаизм сөздер сияқты кәдімгі архивті шаң басып көміліп қалатын бір сондай заттарға айналған сияқты бір кейде бір жүрегіңді бір сондай шымырлатып жібереді да жаңағы жағдайлар. Дұрыс айтасыз. Сонда ие бола алмасақ затқа, мұраға, мәдениетке біз кімбіз? Бір Шершілдің бір айтты деген сөз бар баяғыда, соғысып жатқан кезде ана мәдени бір неге клубқа бірдеңеге жаңағы ақша жоқ деп айтса Шершіл айтты дейді ғой. Біз онда не үшін соғысып жатырмыз егер мәдениетімізді сақтамасақ? Иә, дұрыс айтасыз. Керемет айтылған. Көрдіңіз бе? Сол секілді енді жаңағы экспедицияларыңыз әрине көз айым дүниелер жақсы жинақталып жатқан. Иә, тірі материал. Бұл үлкен үлкен құнды байлық ол, біле білсек. Енді Қарағанды өңірі, Сарыарқа өңірі осы сосын осылай енді бұл жылжи ма бұл? Енді аймақтарменен жоспарланып кәдімгі бір мақсатты түрде осыған жаңағы бағдарламасы бар ма? Иә, біз енді институттан ұлттық музейдің қолдауымен өзіміздің жалпы алдыға қойған жоспарымыз шама шарқымызша бұл негізі министрлік тарапынан турасын айтқанда. Сосын облыстарда мәдениет басқармалары бар. Онымен қоса халық шығармашылық орталығы деген 14 облыста отыр. Сол мәдениет басқармасы менен халық шығармашылық орталығынан бір адам шығарып мойындарына камера диктофонды беріп жіберу керек қой. Жинап келіңдер. Міне. Иә. Қазір мына техникалық жағынан енді мүмкіндік бар ғой. Бүкіл мүмкіндік бар. Машина, телефон арқылы кинода түсіріп отыр қазір. Иә, иә. Бүкіл мүмкіндік бар. Енді рухани мұраның жаңа жоспарды айта кетейін. Енді болашақта осы 14 облысты шама шарқымызша жинасақ дегенбіз. Себебі бұл үлкен қасірет, мына материалдық мұраның үлкен мәселесі, проблемасы деп айтатын болсақ, жаңағы заттық материалға қарағанда өте ауыр. Заттық материал мысалға анау ғұндар, сақтар заманында қалған оба кезінде тоналып кетпеген болса, қазір қазсаңыз ода бар бірдеңе сақталған дүние. Ал мына
рухани муран ұстап отырған адамдар құзғын емес қой. Жас келеді, уақыт өтеді, ұмытады, онымен қоса дүниеден өткен кезде бар білетіні бірге кетеді. Сосын оның ұрпағына миллиардтап ақша берсеңіз, оны өндіре алмайсыз. Оны қайтып келтіре алмайсыз. Келтіре алмайсыз. Әңгіме осы. Сосын мына халықтың жағы. Жағы. Бұл ғаламат бір нәрсе, бұл бағасы жоқ байлық, мысалы халық. Сонда жазылған жаңағы осы біздің бүкіл аңызымыз, ертегіміз, дастанымыз, жаңағы сыңсыңыз бар, жоқтауыңыз бар, қарелеңіз бар, ағылеңіз бар. Қанша дүние осы бір-бір шалдың басында кетті. Иә. Әлде де кетіп барады, егер біз соны тиянақтамасақ. Иә. Мысалы, Зеренді ауданының атын ұмытып отырмын, бір ауыл бар, ана Мәлік Қабдулдин ауылының ар жағында записьте бәрі бар. Сол жерге барған кезде бір Қытайдан көшіп келген бір қандас ағайынның үйін алып барды ауылдың әкімі. Сонда ол кісі мына кергішпенен кесте бар ғой, кесте тігеді екен бізбенен. Сонда енді ол біздің түсірілім үшін емес, бір арнайы қойылым үшін емес, кәдімгі ұзатайын деп отырған Мерей деген қызы бар екен, аудандық, Зеренді аудандық мәдениет бөлімді істейді. Осы қыз міне әне міне деп үкіліп отырмыз, ұзатылады енді осы қызыма мен үйреттім дейді. Ал қызын бірге отырғызып түсіріп алдық, кәдімгі енді ертең сен біреудің босағасына барасың. Біреудің адамы боласың, бізді де шешеміз кәдімгі керек болса ұратын жерінде ұрып жіберіп, нұқып жіберіп үйретіп еді. Міне деп, от керемет жаңағы былай қарағанда атадан балаға жалғасқан керемет дәстүр да. Енді мына Қанай би ауылы атақты Зеренді ауданының сол жерде және сол сырттан келген бір ағайын кісінің әйелі ол кісіде нағаш атам үйретіп еді, өзімнің әкем, шешем айтып отыратын еді деп бұрын соңғы жарық көрмеген керемет қара өлеңдер. Қара өлең деген біздің тарихымыз ғой. Тарих қой. Ол қара өлеңді айтылатын мәтіннің өзі, әуеннің өзі баяғы біздің болмысымыз. Қанша дерек бар оның? Дерек. Қаншалаған дүние жазып алдық. Кәдімгі мен бір енді о дүниелік болып біткен жеті атам тірілгендей қуандым, шынын айтайын. Осындай дүниелерді міне 400-ге тарта. Енді өстіп алдағы жоспар, Құдай қаласа 14 облысқа шықсақ деп отырмыз. Енді мына эфирді пайдаланып Ақмола облысының әкімдігіне осы екінші облыс болып отыр. Біздің осы экспедицияны қолдап Қарағандыдан кейін. Бұл үлкен жұмыс. Ертең біз болайық болмайық осы қазаққа, осы ұрпаққа сол қызмет етеді. Орындаушылық жағынан болсын өнердің. Ғылыми бағыт қазір білесіз, бүкіл шарт жағдай бар. Министрлік бүкіл ғылыми зерттеу институттары, университеттерде бакалаврдан бастап магистратура, докторантура, өнертану ғалымдары қорғап жатыр ғой. Соларға неге шикізат болмайды? Ертең керемет. Мысалға, енді менің қынжылатыным бұл жұмысты музей емес. Негізі біздің музыкалық оқу орындарында бір-бір фольклорлық кабинеттер бар. Бұл университеттер енді мені жек көрсе де айтайын, мен ақиқатын айтайын деп отырмын. Ана болатын, болашақ болатын музыка танушы ғалымдар практикасыз ғылым болмайды. Осы елді мекенге шығып, мынаған жегу керек қой, жегу керек, шығу керек, айдау керек, барыңдар, іздеңдер. Әрбір студенттің ауылында бар сондай дүние. Солай бейімдеуіміз керек те, бәрінен затаев шығара алмайтын шығармыз. Бірақ ана жасаған еңбек, істеген, жазған диссертация ол басқаша болады. Кабинетте отырып, есесіне жинақталып қалады. Жинақталады. Керемет дүниелер мысалға. Енді осы оқу орындарда осындай дүниелерді қолға алу керек те, сондықтан енді облыс әкімдігіне рахмет, онан кейін енді сенатта сіздермен әріптес болды ғой деймін. Сол Ақмола облысының руханиятының басында отырған Жабал Ерғали бағамыздан енді арқа сүйеп жаңағы ақыл сұрадым, аға қалай, ел сіздікі ғой, жер сіздікі ғой. Осы жарғылағы жастыққа тимей ардаби қайда жүрсің, қайда бардың, қарның тоқ па, анауылға бар, анауылда мынандай. Осы Жабал ағамызға, Жабал Ерғали ағамызға үлкен бір алғыс айтқым келеді. 14 облыста осындай бір 14 ағамыз болса, осы дүниенің біраз жиналады ау деп ойлаймын мен. Дұрыс, ардаби, енді халықтың қазынасы, халықтың мұрасы, оны жинау керек, сақтау керек, қорғау керек, болашаққа жеткізу керек. Ең басты әңгіме сол. Сондықтан әңгімеміз түйіндейтін де уақытымыз келді. Қазақтың қай даласына барсаңыз да, қай өңірінде болсаңыз да, қаншама көзге көрінбей жатқан, ұмытылып бара жатқан, қалтарыста жатқан біздің қасиетті мұраларымыз, халықтың қазынасы жеткілікті. Соны мемлекет тарапынан болсын, жеке азаматтар тарапынан болсын, сақтау, жинақтау, болашақ ұрпақтың қолына тапсыру
bir mertebeli mindet. Kazınamızdan ayrılmayık. Berik bulayık, bekem bulayık.